балетте мысалы ашық киіну дегендей біздің менталитет тоже дінге байланысты қалыптасқан ғой. Дінде тоже особо бағалай бермейді ғой, өлең, би, ашық-шашық киіну дегендей. Бізде балетте в основном сен дененің эстетикасы көрініп тұру үшін сен кішкене сондай болып киінесің ше. Жаңағы біздің мысалы лосины дейді жабыстырып алып кию, оны вообще тем более жігіттер ұқпайды ше. Анау мынауына не киіп алғансың, колготка киіп алғансың ба деп бақайға тұрасың ба, әлі күнге дейін сондай білмеймін, Не істеу менталитеттен керек? шығар деп ойлаймын. Не істеу керек осы адамдардың, осы бұл бекзат өнері ғой, осыған көзқарасы оң түзу болатындай. Тіпті Астананың өзінде мысалы қазір көшеде өтіп бара жатқан адамдардан сұрасаңыз, балетке барасыз ба десеңіз, бір 10 адамның ішінде 2-3 адам, бәлкім 4 адам иә деп айтуы мүмкін. Көбі балетке бара бермейді, оны түсіне бермейді тіпті.